Облыстық мәслихаттың бюджет, өңірлік және салалық даму жөніндегі тұрақты комиссиясының көшпелі отырысы барысында депутаттар Ақтөбе Су Энерджи Груп акционерлік қоғамының су тазарту құрылыстарының жұмыстарымен танысты. Депутат Сұлпан Шынтасованың төрағалығымен облыстың елді мекендерін ауыз сумен, газбен, жарықпен қамтамасыз ету бойынша қабылданып жатқан шаралар туралы мәселе талқыланған отырыс Ақтөбе Су Энерджи Груп акционерлік қоғамының акциясында өтті. Отырыс жұмысына облыстық мәслихаттың депутаттары, Ақтөбе облысының қоғамдық кеңесінің мүшелері, облыстық басқармалардың басшылары, Ақтөбе қаласы әкімдігінің өкілдері, коммуналдық кәсіпорындардың басшылары қатысты. Депутаттар алдында энергетика және тұрғын үй коммуналдық шаруашылық басқармасының басшысы Ержан Мұздыбаев сөз сөйлеп, бүгінде облыстың 323 елді мекенінің 142-сі газбен қамтамасыз етілгенін баяндады. 2022 жылы тағы 9 елді мекенді газбен қамтамасыз ету жоспарланған, деді ол. Сумен қамтамасыз етуге келетін болсақ, облыста 231 елді мекенде су құбыры жүргізілген. Қазіргі уақытта облыстың электр энергиясымен қамтамасыз етілуі 100% құрайды. 2022 жылы инвестициялық бағдарлама шеңберінде 803 миллион теңге сомасына 8 қосалқы станцияда, 6 трансформаторда және 11,9 шақырым электр желілерінде жөндеу жүргізу жоспарлануда. Кәсіпорынның атқарған жұмыс туралы баяндаған Ақтөбе Су Энерджи Груп акционерлік қоғамының басшысы Ержан Жексембинов су құбыры, кәріз, жылу желілерінің тозғанын атап өтті. Ақпан жауапкершілігі серіктестігінің директоры Азамат Дүшекенов депутаттарға батыс Қазақстандағы қор жағынан бірегей, сапасы жағынан бірегей, көкжиде кен орнында көмірсутек шикізатын барлау және өндіру бойынша белсенді жұмыстар жүргізіліп жатқанын баяндады. Мұнай компанияларының қызметі көкжиде құмдарына да үлкен зиян келтіреді. Мұнай кәсіпорындарына салынатын айыппұл санкцияларының әсері жоқ. Барлық мәселелерді талқылағаннан кейін депутаттар қаланы сумен жабдықтау, бірегей тұщы су көзін сақтау мәселелері бойынша қабылданатын шешімдердің маңыздылығын атап өтіп, тиісті шешім қабылдады. Мекеме үй салат, біз трансформатор қояды. Мекеме үй салып бітіргеннен кейін сол трансформатор қалады. Бұл я энергия система деген сөз бесқосный. Оған май алмастыру керек, тағы бірдеңе ұсқанда жаңағы жеткелерден ақша жиналады. Енді әркім өзі сөйтіп көрген сондай бесқосный. Халықтардың үші соны өзінің анасына алып, атынан алмай, біз келген адамға шығып осы трансформатордың астында бірінші жері болу жері соның атында алу керек. Және де юстицияда тіркелу керек өкілдігінде. Сосын барып біздің балансқа беру керек. Егер документі жоқ, тіркелмеген, бесқосный болса, сотқа беру керек, сот шешімі шығарып бесқосный деп танылады. Содан кейін барып бір жыл, екі айдан кейін барып біз баласқа аламыз. Осындай бір. Ол жерде ешкім жүргізгісі келмейді. Сол жердің жетілдері қайбайы келеді, осылай деп түсіндіріп жібереміз, иә дейді де кетіп қалады. Ақтөбе облыстық мәслихатының баспасөз қызметі.